Бүгін жолдасым жұмысқа дайындалып, барлық заттарын жинастырды, сөйтіп көкесінен бірінші батасын алып алды, ақ батасын. Сөйтіп атамыз жылап, мына жерде бақытты болыңдар, өні өсіңдер, аман-есен жетіп алыңдар деп жатырмын. Шала-шала сөйтіп түсініп отырмын енді сөз ана инсульттан кейін түсініксіз болып қалғанда бір сөзі анық, бір сөз анық емес. Мына жерде жолдасым да айтып жатыр, өзіңізді күтіңіз, сабырлы болыңыз деп сөйтіп айтып жатыр ғой, атаның көңілі босап, барлығымызды кәдімгідей көңілімізді босатты ғой, негізі жылап алдық бір ше. Жаман негізі вақытта да сыртта істеген аға. Сонымен енді ата да біраз нәрсе айтып жолдасым сөйтіп жатыр ғой. Сонымен далада қыздар ойнап жүрген үйге жетіп жылап келіп алған ғой, папа кетпеңіз деп. Мына жерде қайнағам отыр еді, қайнағаммен да давайласып жатыр, давай мен енді жұмысқа кеттім деп. Сонымен қызына аяшка деген қолынан түспейді ғой. Ана жерден екінші қыз томирис жаман бұзық, ол деген ойнап жүрген жерінен ұшып келген ғой, папаңды жібермейін, папа кетпеңіз жұмысқа, мен де алып кет деп. Өйткені бір оқырман жазды, немене жаман ырымды шақырып мынандай жылағанды саласыз, өйтіп салма деп жазып жіберген. Енді бұл жаман ырым емес қой, онда тұрған ештеңке жоқ деп ойлаймын. Енді папасы алыс жолға кеткен кезде, осылай кететін кезде жылап шығарып салады, бала болғандықтан келетін кезде қуанып мойнына асылып жүгіріп шығады ғой. Енді ол барлығында кездесетін жағдай шығар. Сонымен мына жақтан үлкен қызым шықты, үлкен қызым деген көзі батырайып жаным мөлтілдеп, ана жаққа барып мамамен жылап алдым ғой жаңа дейді ғой, бізге білдірткісі келмеген да. Ертең осының барлығы естелік болып қалады ғой деймін да. Сіздердің де жолдастарыңыз сыртта істей ма осылай уақытымен. Сөйтіп қыздарды үйге кіргізіп воротаны есікті жауып алдым, әйтпесе деген машинаның артынан жүгіріп бара жатыр ғой екі қыз. Сонымен қой бұларды қалай жаңағыдай еркелетіп жылаған қойдырамын дедім де, магазинге апарамын, жүріңдер қалағанда заттарыңды аласыңдар десем қуанып кеткен ғой. Бағана жылап жатқан қыздарды қараңыздар, күліп тұр ғой жандар.